Ирак пен Левантлан кестік тобы Ирактың 3000-ға жоқ тұрғынын тұтқында ұстап отыр. Осылайша экстремистер бейбіт халықты Ирак билігінің әскеріне қарсы тірі қалқан ретінде пайдалануда. Тұрғындар Киркук қаласындағы соғыс аймағынан қашып шығып лаңкестердің қолына түскен. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтері бойынша содырлар осы күнге дейін 12 адамды дарға асып, 6 адамды өртеп жіберген.